сәлеметсіздер ме? Мен бүгінгі видеомда тарсия атысы арқылы қалай тапсырма құрастыруды таныстырғым келіп отыр. Бұл тапсырманы құрастыру үшін Google-ге кіріп тарсия платформасына өтеміз. Жердіна да терезе ашылады, үшбірш, бірнеше үшбіршқа бөлінген. Бұл жерде сол жақтағы, мұна төмендегі кестеге сұрақтар жазсақ, оң жағына жауаптарын жазамыз. Үлкенде үшбірш, бұнда сұрағы көп, әртүрлі формада келтірге болады. Мен мұна кішкентай формасын алдым, бұнда 9 сұрақтан тұрады. Бұл тарсия әдісі барлық пәндерге де келеді. Мен өзімнің музыка пәніме байланысты 5 сыныпқа арналған тапсырма құрастырып жатырмын. Бұл барлық сабақтардың түрлеріне пайдалануға болады. Қайталау сабақтарына және жаңа сабақты түсіндіргеннен кейін де балалар түсінген түсінбеген байқау үшін осы тапсырманы құрастырып балаларға беруге болады. Балаларға өте қызықты. Сонымен бірге олардың шапшаң ойлауына, шалттыққа үйрететін тәсіл. Қызыл бастырмалардан бірінші тұрғаны бассаңыз PDF түрінде жүктеп аласыз. Екінші бастырма ол сақтайсыз. Ссылкасын көшіріп алып, сақтап қоюға болады. Сонымен бірге 2 стрелкасы бар батырманы бассаңыз, сұрақтардың орны өзгереді. Яғни, сіз топтарға өзгеріп бергіңіз келсе, осы батырманы қолдансаңыз өте жақсы. PDF түрінде жүктеп алдым. Екітілі формада келді. Мен пирамида түріндегі форманы шығарып алғым келіп отыр. Түрлі түсі қағаздарға басып шығарсаңыз, өте керемет болады. Бұл әдісті құрастыру өте қарапайым. Кезігілген адам тез түсініп, тапсырманы құрастырып, бірнеше қағазға шығарып ала береді. Қағазға шығарып болғаннан кейін, бұл пирамиданы сызық бойынша үшбұрыштарға бөліп дайындаймыз. Сол арқылы балаларға береміз. Балалар бұл үшбұрыштар арқылы сұрақтарға қарап отырып жауабын таба отырып осы үшбұрышты құрастырады. Яғни пирамиданы құрастырады. Бұл тапсырмалар оқушыларға ұнайды, әрі қызығады. Топпен жұмыста да осы әдіс өте тиімді. Видеом ұнап жатса, лайк бас, комментарий жазуды ұмытпаңыз.